Батыс Қазақстан облысы Бәйтерек ауданы Мичурин ауылдық округінде жаңа балабақша ашылды. Мектепке дейінгі қосымша білім беру ордасы республика күніне орай есігін ашты. Жаңа балабақша 75 балаға дейін қабылдайды. Бәйтерек ауданы Мичурин ауылдық округа Жером шағын ауданда жаңа балабақша ашылды. Мектепке дейінгі мекеме 3 топқа арналған және 2-ден 5 жасқа дейінгі балаларды қабылдайды. 5-6 жас аралығындағы балалар мектепке дайындық курстарында осы жерде өтеді. Балабақшада тәрбиешілермен қатар логопед және дефектолог те жұмыс істейді. Бұл балабақша 3 топқа 75 балаға арналған. Балабақшамызда логопед және дефектолог мамандар жұмыс жасайтын болады. Алдағы уақытта балабақшамызда мектеп алды даярлық тобы ашылу жоспарлануда. Бұл ауданда балабақша болмағандықтан ата-аналар балаларын қалаға таситын. Осы тұрғындардың өтініші бойынша аталмыш нысанды өз қаражатыма салдым. Алдағы уақытта балабақша бүлдіршіндерінің игілігіне жұмыс жасамақ. Балабақшаның ашылуы тек балалар үшін ғана емес, ата-аналар үшін де мереке болды. Балабақша ұжымына ата-аналар атынан шығармашылық, шабыт, еңбектеріне табыс тілейміз, шыдам мен төзім тілейміз. Сол балабақшаның табалдырған, аттап жатырған кішкентай бүлдіршіндеріміз өзінің ұлтын сүйетін, иманды, өнегелі, қазақтың абыройын асқақтатар азаматтар болып тілеп ұшсын деген тілегіміз бар. Осынан жақсы тәлім тәрбие алады деп ойлаймыз. Сонымен қатар алдағы уақытта мектеп салу жоспарланып отыр.